Я сказала да. Емес жігіттер жыламаңдар, менің басым бос десең. Короче, бүгінгі күнім менің таңғы сағат 5:30-нан басталды. Осылай иглотерапияға бардым сестренка мен мамамды. Тегін таксист болғаннан кейін папаның заттарын ала кетуді жөн көрдік. Сөйтіп тегін курьер болып кеткен жайым бар. Тез асығып, вообще уақыт жоқ деп осылай әрең жолға шығып кеттік. Бұл менің outfit of the day. Короче, бірінші киімім осы жаттабандар. Сосын машинамызға отырып, осылай Қапшағайға жеттік әрең дегенде. Енді мына видті айта алмаймын, осылай яхта жалдады, керемет вообще. Сөйтіп, ең маңызды момент барлығын күтіп отырған. Бүгін менің құрбым Диляраға, оның жігіті, уже болашақ күйеуі Жамбыл, үйленуге ұсыныс жасаған болатын. Осындай керемет видта біз барлығымыз жақын жандар қасында болуға тырыстық. Осылай таң қалып жүрмін әлі. Мындай керемет видпен, осылай шын жүрекпен өз сөзін айтып, мына жақта біз жылағымыз келіп тұр. Осылай ұсыныс жасады. И она сказала да. Вот, сөйтіп ары қарай мен пранкыма видео түсіріп алдым. Ха-ха-ха деп мына жақта мәз болып жүрмін сенбей. Осындай керемет видпен ары қарай Набережкаға жол тарттық. Конечно, қарнымыз шұрылдап шоршыр еткеннен кейін обед-ужинымызды ішіп алдық та. Осылай хотя бы Қапшағайға аяғымызды малып кетейік, құдай-ау деп аяғымызды малып, сосын не істедік деп ойлайсыңдар? Көктөбеге кеттік қой. Короче, энергия деген тасып деді. Мен екінші киімім емес, что машинаны осындай керемет гүлдерге, подароктерге толтырдық та, мәз болып Көктөбенің басына шығып машинамен ары бері жүріп, осылай күнім өтті. Барлықтарын көргендеріңе рахмет. Ұнаса міндетті түрде лайк басып, подписаться етіп, комментарий жазып ойларыңмен бөлісуді ұмытпаңдар. Всем пока!